Қарақұрлықты көрермен көзайымына айналған классика енді талғам асқақ астаналықтарға да көрсетілмек. Елордалық көрермен француз композиторы Морис Шардың «Париж құдай анасының соборы» операсын 15-ші және 18-ші қаңтарда Астана опера театрының үлкен залында тамашалай алады. Кейінірек 1-ші және 2-ші ақпан күндері атаңызға айналған спектакльді астаналық өнерпаздар Санкт-Петербордың Мариинский театрында орындайды. Ресейдің мәдени астанасының басты театрында бұл қойылым бұрын соңды сахналанбаған, сондықтан да ресейлік көрермен елордалық балетшілерді тағатсыздана күтіп жүр. Санкт-Петербург қаласына балет жағынан жаңа сахнада бірінші мәрте шығамыз. Ол біз үшін үлкен абырой, қуаныш. Біз Санкт-Петербург қаласына Собор Парижский Богоматерев спектакліне апарамыз. Естуім бойынша бұл спектакль ең алғаш рет қойылады жаңа сахнада. Соны алғаш болып қоятын біздің Астана опера театрына осылай жолын ашып, жағдай жасап рұқсат берген үшін үлкен алғысымызды айтамыз.